Абайдың 175 жылдық мерейтойы аясында қала жолдарындағы орташа жөндеу жұмыстары барысында 25 шақырым жол жөнделмек. Бостаев, Қаржаубайұлы және Глинка көшелерін кеңейту мақсатында айырғыш жолақтарды бөлу қажет. Бұдан басқа Семейде жаңа Абай саябағы салынып, Жеңіс саябағы абаттандырылады деп жоспарланып отыр. Мұндай тапсырмаларды қаламызда іссапармен болған облыс әкімі Даниал Ахметов берді. Биыл Семей қаласының келбетімен жолдардың инфрақұрылымы жақсармақ. Бүгінде Бостаев, Селевин, Волгоградская, Қаржаубайұлы көшелерінің орташа жөндеу жұмыстары жоспарланып отыр. Бұл мақсатқа 1 миллиард 200 миллион теңге жұмсалмақ. Алғашында бөлінген қаржыға көше жолдардың 15 шақырымын қамту жоспарланған болатын. Алайда аймақ басшысы Даниал Ахметовтың пікірінше, аталмыш көрсеткіш 25 шақырымнан кем болмау керек. Бұған қоса облыс әкімі Глинка көшесінің де абаттандырылуы қарастыру керектігін айтты. Год 175-летия Абая мы не можем. Абайдың 175 жылдығына орай жөнделетін жолдардың ұзындығы 25 шақырымнан аз болмауы тиіс. 25 шақырым жолды жөндеу бойынша ұсыныстарыңызды айтыңыздар. Бұл автобус бағыттарын есепке алып отырып жасалмақ. 25 шақырымды болған соң бірден Глинки көшесін абаттандыру қажет. Мен бізде Бостаев көшесі кең болғанын қалаймын. Оны Қарағайлыға дейін кеңейтсе, бұл Глинка көшесіне де қатысты. Абайдың 175 жылдық мерейтойына дайындық туралы есеп беру барысында Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов мамыр айының соңында аяқталатын орталық саябақты қайта жаңғырту жұмыстары туралы баяндады. Сондай ақ таяуда ұлы ақын ескерткішінің маңында жаңа Абай саябағының құрылысы басталмақ. Жиында жеңістің 75 жылдығына дайындық туралы да айтылды. Жеңіс саябағында ескерткіштердің тұғырларын жөндеу жұмыстары қарастырылған. Олар бүгінде аздап тозған. Бұлардың арасында құлап бара жатқан сарбаз ескерткіші, жеңіс хабаршысы, жас толы тостаған мәңгілік алау бар. Биыл ұлы жеңістің 75 жылдығы. Сондықтан аздаған қаражатты жоспарлап отырмыз. Аймақ басшысы Даниал Ахметов атқарылып жатқан жұмыстарға оң баға беріп, айтулы даталарды атап өтумен бірге өзекті мәселелерді де ұмытуға болмайтынын жеткізді. Олардың арасында көктемгі күзгі су тасқыны қаупі бар аудандарды су басу және кәріздік дюкерді қалпына келтіру жұмыстары туралы айтылды. У нас две семьи проблемы. Я сейчас сам говорю. Семейде екі мәселе бар. Дюкерге байланысты мәселені шешу керек. Бұл бейбітшілік аралы, Пристин шағын ауданының төменгі бөлігі мен Мирный және Затон кенттерінде көктемгі және күзгі су тасқыны мәселесін шешуге мүмкіндік береді. Облыс әкімі ағымдағы жылға жоспарланған барлық жобалар туралы ақпаратты тыңдап, шілде айының соңына дейін Абай театрындағы жөндеу жұмыстарын аяқтауға пәрмен берді. Оны қалпына келтіру жұмыстарына 180 миллион теңге қарастырылған. Кеңес барысында Даниал Ахметов жалпы сомасы 340 миллион теңге болатын аспалы көпірді жарықтандыру мәселесіне назар аударды. Облыс ұсынысты қарауға және қажетті қаржыландыру көлемін бөлуге дайын. Аймақ басшысының айтуынша бұл нысанға атау берілуі тиіс. Байқау жариялаңыздар, тұрғындар көпірді қалай атауға болатындығы туралы ұсыныстарын енгізсін. Тамаша көпір және барлық мұндай үлкен көпірлер әдетте белгілі бір салмақты атаумен аталады. Көпірдің дұрыс атау болған жөн. Әлеуметтік желіде байқау жариялаңыздар. Онда тұрғындар көпір бойынша ұсыныстарын білдіретіндей мүмкіндік жасалсын. Сіздермен көпірдің жарықтандырылуын ұзақ талқыладық. Сіздер балаларыңызбен, немерелеріңізбен бірге осы бірегей көпірге сүйсіне қарауға мүмкіндік жасалған көргім келеді. Жиын соңында облыс әкімі Абайдың 175 жылдығына дейін біраз уақыт қалған тағы еске салды. Осыған байланысты жоспарланған жұмыстардың барлық көлемі белгіленген мерзімде дәл аяқталуы тиіс. Рыскүмәт Васова, Самат Секенов, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.